Сәлеметсің бе, Гүлжайна? Саған беретін тапсырма, енді шығарма беремін жаңадан. Бұл вокализ, яғни вокализ мәтінсіз айтылатын шығарма. Бұл дауысты жаттықтыруға енді бастап келе жатқан әншінің дауысына өте қолайлы сондай шығарманың түрі. Біз Абыттың екінші вокализін айтамыз. Бұл си бемоль мажор тональностінде өлшемі 4-4, яғни ол 1-2-3-4-4 деп дирижерланады. Жалпы вокализдің темпі бұл модерата, яғни модерата ол орташа темпке жатады. Асықпай, орташа, баяу орындалады. Қазір енді мен бұның қалай орындалатынын концертмейстердің жіберген сүймелдеуіне қосылып айтып көрсетемін. Фа, са, ля, си, си, ля, соль, фа, ми, фа, ми, ре. Редоси деп айтылады. Бұл жерде енді бізде мынау нотада үтір жоғары жақтан ноталық қатардың жаңағы ноталық сызықтың жоғары жағында үтір белгілер тұр. Ол үтір, яғни дем алу керек деген сөз. Сол жерде дем аламыз. Басқа жерлерде фразаларды бөліп басқа жерінде алуға болмайды. Тек сол үтір белгісі белгіленген жерлерде демді білдіртпей ғана алу қажет. Осы шығарманы үйден қарап, маған видеоға түсіріп жібер. Сәлеметсің бе, Гүлжайна? Үй тапсырмаңды алдым. Жалпы шығарманы меңгеріпсің, жаман емес, жақсы. Бірақ енді вокал жағынан көп жұмыс жасау керек бізге. Қандай дыбыстарыңды жалпы шығарманы айтқан кезде деммен байланыстырмай айтқансың. Жай ғана былай үстінде жүреді ғой, мысалға бір көпірдің үстінде жүрген сияқты дыбыстарында кәдімгідей жерге аяқпен басқандай қылып солай айту керексің. Ал сенде ұшып жүрді дыбыстар, жеңіл жай ғана айта салғансың, оны міндетті түрде деммен байланыстырып айту керек. Сол кезде дыбысың шамалы алысқа қарай ұшады, сосын оны тыңдағанда да жағымды. Ал сен жай сыбырлап тұрған сияқты қылып айтып жіберіпсің былай. Фа, со, ля, си деп айтыпсың, олай емес. Деммен байластырып, міне, фа, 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 фа. Мысалға екеуінің айырмашылығы, иә? Міндетті түрде ішке демді аламыз. Міндетті түрде, міне, алуымыз керек, міне, бір секундта. И фа, со, ля, си. Міне, осы екеуінің айырмашылығын ажырата біл. Қазір мен саған басынан аяғын дейін айтып беремін. Бұл міндет түрде бірінші дем аласың. Бір секунд. Демді ішімізге қатты ұстаймыз. Содан кейін бетіміз кішкене көтеріліп тұру керек. Таңдай ішінде таңдай көтеріліп тұру. Таңдай көтерілу үшін есінегендей, бірақ аузымызды жауып
есінеміз. Міне. Фа, со, ля, си, си, ля, соль, фа, ми, фа, ми, ре, до, ре, ми, фа, фа. Ре, до, ре, до, си. Осылай болу керек. Ол үшін на міндетті түрде демді алып ішіне. Соны іште ұстап тұрып, елімізді осылай ұстап тұрып, сол демді қолыңмен сезіп, демді алғаныңды. Содан кейін міндетті түрде соны итеріп қолыңмен, сол дыбыспен екеуін байланыстыруға тұрыс. Сенде байланыс жоқ. Жай ғана, на ауызбен ғана, үстінен ғана айтып тұрсың, ал бізде мына жақтан ауа келмей тұр. Ішке алған ауа қайтадан сол шығу керек. Сол вокал жағынан жұмыс жасауымыз қажет.